қадірлі ағайын, мына қазіргі әртүрлі фейктерде бүгінде мына өлім шығын туралы да әртүрлі әңгімелер айтылып жүр. Қазір шегелеп айтқым келеді, республикада ешқандай өлім жағдайлары бүгінде жоқ. Денсаулық сақтау министрлігінің күнделікті таратып отырған ақпараты көңіл қоншытпайды. Осылайша Қарағанды қаласы да коронавирус тарап жатқан шаһарлар тізіміне ілікті. Жалпы қауіпті індет жұқтырғандар негізінен шетелден келіп жатқандар. Бұған қоса үкімет әлемді алаңдатып отырған жайтке қарамай шетел асып демалып жатқан 5000 қазақстандық туристі елге қайтармақ. Ол үшін 18 рейс қарастырылған. Мы должны обеспечить возврат более 5000 казахстанских туристов, находящихся за рубежом. Шетелде жүрген 5000-нан аса қазақстандық туристі елге қайтару қажет. Әлем бойынша рейстер саны жаппай қысқарып жатыр. Оларды чартерлік рейстермен жеткіземіз. Мұның бәрі мемлекет есебінен емес. Сондай-ақ Тоғжанов бетперде тапшылығын шештік деп отыр. Қазір елімізде күн сайын 360 мың бетперде шығарылса, алдағы уақытта оның санын 1 миллионға жеткізбек. 30 күнге жарияланған төтенше жағдай барысында азық-түлікпен қамту мәселесі де қатаң бақылауда деп сендіреді вице-премьер. Ал карантинге жабылған Алматы мен Нұр-Сұлтан қалалары қажеттілікпен қамтамасыз етіледі. Ұлыстың ұлы күні 22 наурызға дейін азаматтарға бұл екі қалаға келуге немесе кетуге рұқсат етіледі. Одан кейін барлық бекет тарс жабылады. Алматыда 27, Елордада 7 бекет қойылған. Ол жерде әскерилер мен полицейлер, санитарлық дәрігерлер қызмет етуде. Кеше кешкісін президент Қасым Жомарт Тоқаев бекеттердің жұмысын өзі барып аралап тексеріп шыққан еді. Мемлекет басшысы үкіметтегілерге коронавируспен бетпе-бет күресіп жатқан дәрігерлерді материалдық қолдауды жіті тапсырды. Дәрігерлер қазір бетпелер қазір өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Жұмыс көп, өте ауыр. Сіздеріміз оларға тағы алғысымды айтқым келеді. Жалақыларды, премияларды қосымша өткен уақытында төлеуге өткен айға толығымен 200% пайыз премия бердік. Ары қарай да сөйтіп беріп тұрамыз. Рахмет, сіздің қолдауыңыз өте маңызды. Барлық дәрігерлерге біз тапсырып жатырмыз енді. Төтенше жағдаймен карантин барысында жұмысы тоқтап қалған кәсіпкерлікті қолдау қажеттігі туып отыр. Оның ішінде сауда, ойын-сауық орталықтары, кинотеатрлар, көрмелер, жеке мүлік салығын және салықтар бойынша қарызын төлеуден уақытша босатылды. Жалпы 72 мың кәсіпкер жыл соңына дейін 10% жеке табыс салығын төлемейтін болды. Әселі Мұқалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.